Өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шығатын, 15 минутта дайындалатын бауырсақтар жасаймыз. Ыдысқа айран, қопсытқыш, тұз, өсімдік майын құйып, ұнды салып, жұмсақ қамыр илеп, 5 минутқа тынығуға қойып қоямыз. Астына ұн сеуіп, қатты жұқаламай жайып аламыз. Өзіңізге керек формада кесіп аламыз. Майды қатты қыздырып, бауырсақтарымызды салып, орташа отта сарғылт түске енгенше екі жағынан пісіріп аламыз. Екі жағынан қызартып пісіріп, майын сорғытып, дастарханға береміз. Жұп-жұмсақ, өте дәмді, үлпілдек болып шығады. Аяқ асты үйге қонақ келгенде тез дайындап жіберетін рецепт. Сол үшін сақтап алып, жасап көріп, пікір қалдырыңыздар. Лайк басуды да ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Әйгерім.